Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай ұйғыр самсаларын жасайтын боламыз. Бізге керекті заттарымыз: 1 келі фарш сиыр етінен 700-800 грамм жуа, алдыңғы видеомда көрсетіліп өткендей самсаға арналған қатпарлы қамыр, дос бұрыш. Алдымен фаршымызға жуамызды майдалап тураймыз. Жуамыз әбден майдаланып туралғаннан кейін тұз бұрыштарыңызды қосасыздар. Менде фарш тұздалғандықтан мен 1 шай қасық тұз қостым, 1,5 шай қасық бұрыш қосылды. Басында айтылып өткендей, осы самсаның қатпарлы болып шығу жолын алдыңғы видеомда жасап көрсеткен болатынмын. Сол видеомды ашып көрсеңіздер болады. Енді осы қатпарлы қамырымызды бірдей бөлікке бөлеміз. Бірдей болып шығу үшін басында осылай өлшеп алуларыңызға болады. Бірдей бөлікке бөлінгеннен кейін қамырды тігінен қойып үстінен басамыз. Видеода көрсетілгендей. 500 грамм ұннан 23-25 дана самса шығады. Келесі видеомда самсалардың түйілу жолын арнайы көрсететін боламын. Самсаларыңыздың түсі әдемі болып шығу үшін міндетті түрде жұмыртқаның сарысын жағып шығыңыздар. Піскен кезде әдемі болып шығады. Жұмыртқамызды жағып болғаннан кейін бетіне күнжутымыздың ағын қарасын араластырып сепсеңіздер болады. Қызып тұрған пеште 180 градуста 40-45 минут пісіріп аласыздар. Осымен ұйғыр самсалары дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Видеоның соңына дейін қарап, подписка, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Нұржамал.